Армысыздар, құрметті көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаңалықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысы тұрғындарының өтініші ескерілді. Өңірде жаппай абаттандыру жұмыстар жүріп жатыр. Аймақ басшысы Ермағанбет Бөлекбаев ойын алаңдарын аралап шықты. Облыстық әкімдікте Азия ойындарының жеңімпаздары құрметке ие болды. Қарағандылық спортшылар мен жаттықтырушыларына ақшалай сертификат табысталды. Өңірімізде құрметті азаматтардың қатары артты. Спорт қайраткері Валерий Громовқа Қарағанды облысының құрметті азаматы атағы берілді. Сұрыптау елді мекен тұрғындарының өтініші ескерілді. Олар теміржолшылар мәдениет үйі жанындағы саябаққа абаттандыру жүргізуді сұраған еді. Бүгінде мұнда ауқымды жаңарту жүріп жатыр. Сахна толық қайта құрылып, спорт пен балалар алаңдары салынады. Сондай-ақ ескі бассейннің орнына заманауи мұз айдыны пайда болады. Аймақ басшысы Ермағанбет Бөлекбаев облыс орталығын аралау барысында абаттандыру жұмыстарын тексерді. Мердігердің айтуынша, теміржолшылар мәдениет үйі жанында нысанның дайындығы 85% құрайды. Айдың соңына дейін төсеніш төсеу және сахна құрылысы аяқталады. Бүгінгі күні футбол мен баскетбол алаңдары, скейт-парк, воркаут тренажерлер пайдалануға берілді. Жүгіру және велосипед жолдары дайын. Жасыл аймақта ретке келтіріліп, жарықтандыру тректері мен заманауи саябақ шамдары орнатылды. Мұз айдынына арналған бетон негізі аяқталуға жақын. Ермағанбет Бөлекбаев қала әкіміне орнатылып жатқан құрылымдар мен алаңдардың сапасын бақылауды тапсырды. Нормально? Да. Классно. Нормальная площадка. Ну давай катайся. Давай, покажи. Сондай облыс әкімі Нұркен Әбдіров даңғылындағы жаңа шағын алаңда болды. Мұнда үш ай бойы жөндеу жұмыстар жүргізілді. Мердігер барлық орнатқан құрылымдарына 2 жыл кепілдік береді. Қазір бұл жерде балалар кешендері, қараңғыда жарқыраған заманауи әткеншектер, орындықтар, гүлзарлар жасалды, жарықтандыру орнатылды. Жақын маңдағы үйлердің тұрғындары дән риза. Сонымен қатар жаңарту жұмыстары Шахтер стадионында да жүргізіліп жатыр. Қала тұрғындары үшін 2 футбол, воркаут аймағы, аралас баскетбол, волейбол алаңдары ашылды. Жаңа жарықтандыру тректері қойылды. Бұдан бөлек Дүйсенбеков көшесі 67 мекенжайында да жұмыстар жасалып жатыр. Балалар, футбол және воркаут алаңдары салынды. Ал абаттандыру келесі жылы жалғасады. Сондай-ақ Ермағанбет Бөлекбаев Пичугин Новоселов көшесіндегі күрделі жөндеуден өткізіліп жатқан жолды тексерді. Жоба 2024 жылға ауысады. Бұл көлік көп жүретін транзит көше. Күн сайын вокзалға қалааралық автобустар өтеді. Қала бойынша үлкен аралау барысында облыс әкімі Боча паралимпиадасының жаңа алаңына барды. Арнайы алаң жеңіл атлетика манежінің аумағында жабдықталды. Қарағандыда 3 жылдан бері боча паралимпиадалық спорт түрі дамып келеді. Бұл церебральдық сал ауруының ең ауыр түрлері және тірек қимыл аппараты бұзылған балалар мен ересектерге арналған. Енді спорт түрімен айналысатындар үшін жеңіл атлетика манежінің аумағында арнайы алаң жабдықталды. Мұнда әдейілеп келген адамдар жаттығып жарысқа дайындала алады. Бұл орында бір уақытта 2 топта сабақ өткізуге мүмкіндік бар. Этот вид спорта вообще для всех детей с нарушением опорно-двигательного в тяжелой степени. Бұл спорт түрі церебральды сал аурумен ауыратын, қимыл қозғалысы қиын барлық балаларға арналған. Балалар таза ауада ойнайды. Мұнда негізінен көзімен белгі беріп және қолмен тіпті аяқпен де ойнауға болады. Бұл сал аурумен ауыратын балаларға спортпен айналысуға, өзін дамытуға болатын тамаша мүмкіндік. Бүгінде 30 қарағандылық боча ойынымен кәсіби түрде айналысады. Қазіргі таңда 6 жастан 34 жасқа дейінгілер шұғылданып жатыр. 9 жастағы Александр Лях боча секциясы ашылған күннен бастап қатысып келеді. Ол жақында ғана Павлодардағы жарыста алтын алып келді. Мы были 3 раза в Астане. Біз Астанада 3 рет болдық. Міне жақында ғана Павлодардан келдік. Бәрінде 1-орын алдық. Бұл ойын оның қолын қимылдатуына септігін тигізеді. Допты лақтырғанда бәрін есептеп, стратегиялық, тактикалық түрде ойлайды. Қарағандылықтар 3 жыл ішінде жақсы нәтижелерге қол жеткізді. Жақында ғана 5 бала Павлодардағы жарыстан жүлделі болып қайтты. Онда қарағандылық команда 1-орынға ие болды. Енді олар Қазақстан кубогына дайындалып жатыр. Сонымен қатар жерлес спортшымыз алғаш рет Грекияда халықаралық жарысқа республиканың атынан қатысады. Облыс әкімі Ермағанбет Бөлекбаев ерекше деңгейдегі спортшыларға алдағы жарыстарда жеңіске жетуін тіледі. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы.
Қарағандылық спортшылар құрмет қошеметке бөленді. Қытайда өткен Азия ойындарында еліміздің туын көкке көтерген 10 жүлдегеріміз бен бапкерлерінің еңбектері еленіп, ақшалай сертификат иелері атанды. Жерлестерімізді облыс әкімінің орынбасары Бауыржан Асанов құттықтады. Қытайлық Ханчжоуда өткен Азия ойындары қарағандылық спортшылар үшін жеңіске толы болды. Тәуелсіз Қазақстанның тарихында қарағандылық Данил Мұсабаев алғаш рет батут гимнастикасынан Азия ойындарының күміс жүлдегері атанды. Ол жекелей секіруден медаль ұтып алды. Сонымен қатар семсерлесуші Артем Саркисян қылыш бағдарламасында қола жүлдегер атанды. Ойын қорытындысы бойынша барлығы 10 қарағандылық спортшы Азияда жүлдегерлер атанған. Ел абыройын асқақтатқан жеңімпаздар облыс әкімдігінде құрметке ие болды. Ақшалай сыйақыны Қарағанды облыс әкімінің орынбасары Бауыржан Асанов табыстады. Спорттың бұл түрімен 4 жасынан бері айналысып келем. Ал 10 жасынан бастап халықаралық жарыстарға қатыса бастадым. Гимнастикаға мен әкем алып келді. Әлі күнге дейін осы кісіге алғысым шексіз. Маған бар білгенін үйрететін бапкерлеріме де көп рахмет. Жүзуден Қарағанды облыстық олимпиадалық резерв спорт мектебінің тәрбиеленушілері Азия ойындарының құрметті қорының 3-ші сатысына 2 рет көтерілді. Спортшылар дуэт және көркем жүзу бағдарламаларында марапаттарға ие болды. Алдымен жанкүйерлерін Ясмин Туяқова мен Арина Пушкина қуантты. Ал Азия ойындарының соңғы күні командалық өнер көрсетуде қола медальдарды Наргиз Булатова, Ксения Макарова, Этерика Кутя және Арина Мясникова жеңіп алды. Менің қыздарым барлық күш-жігерлерін салды. Еске сала кетсек, осыған дейінгі Азия ойындарында команда бойынша медаль болған жоқ. Олар небәрі 17-де. Сол себепті де психологиялық тұрғыдан қысым түседі деп те қатты уайымдадық. Бірақ соған қарамастан олар көп жұмыс жасап, жеңіс тұғырынан көрінді. Қыздар 8 жастарынан бері бірге дайындалып келуде. Олар бұл деңгейге жету жолында бірнеше кезеңдерді бағындырып, мақсаттарын қалыптастырды. Тіпті аталмыш жарысқа бару үшін қатысушылар іріктелді. Біздің команда өте жоғары деңгейде жұмыс жасауда. Салтанат шара барысында Азия ойындар жүлдегерлерінің бапкерлері де марапатсыз қалмады. Оларда Қарағанды облыс әкімінің орынбасары қолынан ақшалай сыйақы алды. Өз кезегінде спортшылар бұл деңгейде тоқтамай жеңіс тұғырынан әлі де көрінетіндіктері туралы айта өтті. Олардың басты мақсаты олимпиадалық алтын. Ақбота Қаскенова, Айнар Амангелді, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық экологтар дабыл қағып жатыр. Өңірдегі рұқсат берілмеген орындарда үйілген қоқыстар көбейіп кеткен. Полицейлермен бірлескен рейдтер кезінде көптеген факт анықталды. Атап айтқанда, Байкен Әшімов көшесіндегі тұрғын үй кешенінің ауласынан құрылыс қалдықтары және өзге де орындардан қоқыс полигондары табылды. Экология департаментінің басшысы облыс тұрғындарына арнайы үндеу жасады. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 344-ші және 505-ші баптары бойынша әкімшілік жауапкершілік туралы ескертеді. Жоғарыда аталған заңнаманы бұзған жағдайда заңды және жеке тұлғаларға 172 мыңнан 1 миллионға дейін айыппұл көзделген. Халықтар туралы сұрақтар туындайтын болса, жергілікті әкімдікке немесе департаментке хабарласуын сұраймыз. Қарағандылық дәрігерлер дәл жұмыс уақытында біліктіліктерін шыңдады. Профессор Мақажанов атындағы медициналық орталықта кезекті шеберлік сабақ өтті. Ортопед хирургтарға бұғана сүйектерінің шығуын емдеудің заманауи әдістері туралы айтылды. Жатыр сүйегінің шығуы ең көп таралған жарақаттардың бірі болып табылады. Ғылыми тұрғыдан бұл акромиоклавикулярлы буынның зақымдануы немесе жарылуы деп аталады. Кенет қозғалыстар, жанасу спорты, созылған қолдың сәтсіз құлауы мықын сүйегінің шығуын тұндырады. Профессор Мақажанов атындағы Қарағанды медициналық орталығында мұндай жарақаттар түрлі әдістерді қолдану арқылы сәтті емделеді. Санкт-Петербургтен келген әріптестер басқа да жолдарды ұсынды. Кеше, бүгін 7-8 пациентке операция жасалынды. Бұл операцияларды жалпы айта кетсек, артроскопиялық байламдар бұл біздің клиникада операция жасалынады. Бұғана, енді әрбір операцияның бірнеше түрі, бірнеше технологиясы бар. Біздің клиникада ашықта басқа бір-екі түрін қолданамыз. Қазіргі мастер-классы өту мақсатымыз артроскопиялық түрде жаңа технологияны біздің клиникаға алып келу. Үш күн бойы ресейлік хирург Марсель Салихов бұғана сүйектерін артроскопиялық жолмен қалпына келтіру техникасын көрсетті. Сарапшылар бұл акромиоклавикуляр буынға ең аз тері кесумен және импланттардың өлшемдерімен заманауи төмен травматикалық ота екенін атап өтті. Мен өз әдісім бойынша 5 науқасқа ота жасадым. Барлығы да тұрмыстық жағдайда алған жарақат болды. Және де осы әдісті қарағандылық дәрігерлерге көрсеттім. Олар бұрында жасап жүрген, бірақ бір ерекшелікті айтып жібердім.
прошедшие три дня. Бір айта кетерлігі, профессор Мақажанов атындағы облыстық медицина орталығы өз дәрігерлеріне үнемі шеберлік сабақтарын өткізіп тұрады. Оған медицинаның әртүрлі салаларындағы жетекші сарапшылар шақырылады. Бұл бағдарламаның негізгі мақсаты науқастар заманауи технологиялар мен тәжірибелерді пайдалана отырып, ең озық емдеуді алуын қамтамасыз ету. Хабарымызды жалғастырамыз. Қарағанды облысында құрметті азаматтардың қатары артты. Белгілі спорт қайраткері Валерий Громов жоғары наградаға ие болды. Биыл ардагер 70 жасқа толып отыр. Валерий Громовтың есімі спорт әлемінде жақсы танымал. Ол ұлттық, халықаралық спорттың дамуына үлес қосқан азамат. Бірнеше жылдар бойы ол облыстың дене шынықтыру және спорт басқармасында басшылық қызметтер атқарды. Зейнет жасына қарамастан бұқаралық спортты дамытуға атсалысып келеді. Қоғамдық саяси қызметтен де тыс қалған емес. Мерейтой иесі қызмет жолындағы ең үлкен жетістіктері қиын кезеңдерге сәйкес келгендігін еске алды. Занимайтесь спортом. Менің жастарға айтарым, спортпен айналысыңыздар. Мен бар өмірімді осы салаға арнаған жанмын. Осы уақытқа дейін қаншама қарағандылық спортшыларымыз әлемдік деңгейге көтерілді. Бұл біздің елімізді танытып, туымызды биікке желбіретуге септігін тигізді. Қазір аталмыш салаға барлық жағдай жасалып жатыр. Кез келген спорт түрімен шұғылдануға мүмкіндік бар. Сол себепті де спортқа келіп, өңіріміздің намысын қорғауға бар күш-жігерлеріңізді салыңыздар. Валерий Леонидович 1995 жылы парламент мәжілісінің депутаты болып сайланды. Аталмыш қызметте Ерғали Бөлегенов әріптесінің Қарағанды тұрғындарының мүддесін әрқашан қолдағанын айтты. Біз бәріміз 95 жылы бірінші рет осы мәжілістің депутаты болып сайланғанбыз. Бұл тарихта қалған бірінші қос палатаның сайлауы болды. Сол кезде енді растады тіке сайлау. Халық өзі таңдап 67 депутатты мәжіліске сайлады. Бүгін Қарағанды облысында дене шынықтыру және спортпен шұғылдануға барлық мүмкіндіктер бар деп атап өтті спорттардагері. Ол жастарды ақша жолын қууға емес, ең алдымен білімді игеруге және салауатты өмір салтын ұстануға шақырды. Сарыарқа хоккей клубы жеңіс сериясын жалғастырып келеді. Кеше қарағандылық хоккейшілер Атыраудың Бейбарыс командасын қабылдады. Матч Сарыарқаның пайдасына 2-1 есебімен аяқталды. Өткен маусымда Сарыарқаның бұрынғы ойыншылары атыраулықтармен кездескенде аса қинала ойған жоқтын. Ал қазіргі командаға бұл ойында көп еңбектенуге тура келді. Матчтағы есепті 15-ші минутта алаң иелері ашты. Бірінші шайбаны шабуылшы Никита Баженов салды. Әрі қарай матчтың соңына дейін ұпай саны бір қалыпта қалды. Соңғы 40-тан 7 минут бұрын Бейбарыс ойыншылары қарағандылықтардың қателігін пайдаланып есепті теңестірді. Овертайм жеңімпазды анықтаған жоқ, сондықтан бұл матчтың тағдырын буллиттер шешті. Бұл жолы сәтін салып қарағандылықтар алға шықты. Жеңіске жеткізген шайбаны қарсыластар қақпасына Радель Фазлеев салды. Алғашқы матч 2-1 Сарыарқаның жеңісімен аяқталды. Хорошая боевая игра, получилось забить быстрый гол. Жақсы ойын болды. Шайбаны да тез қақпаға тез енгіздік. Ойын барысында соңына дейін шыдауға төзім жетіспеді. Бақытымызға орай овертаймда жақсы ойнадық. Буллиттерде болса да жеңіске қол жеткіздік. Жанкүйерлерімізге рахмет. Біз сіздерді қуантуға тырысамыз. Очень слабо начали. Было мало движений. Ойынды өте нашар бастадық. Біздің қимыл қозғалысымыз да аз болды. Екінші кезеңде шамалы тырысқанымызбен шайбаны енгізе алмадық. Үшінші кезеңде ғана шайбаны қарсыластар қақпасына енгіздік. Бір ұпай болса да еншімізге бұйырды. Алдағы ойынға дайындаламыз. 13-ші қазанға екі команданың қайта кездесуі жоспарланған. Бұл матчтың интригасы Сарыарқа Бейбарыстан 2 ұпайға артта қалып 6-шы орында тұр. Ал бұл жолы Сарыарқа жеңсе, қарағандылықтар 5-ші орынға шығып, атыраулықтар 6-шы орынға түседі. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Биылғы жылдың алғашқы күзгі ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі облыс орталығында өтеді. Қарағанды өңірінің диқандары 1,5 мың тоннадан астам өнім ұсынбақшы. Тұрғындар нарықтық бағадан төмен тауарды Global City көтерме сауда орталығының аумағында сатып ала алады. Ол осы сенбі, яғни 14-ші қазанда ұйымдастырылады.
Шахар тұрғындары ет пен көкөністерді қол жетімді бағамен сатып алады. Яғни нарықтан 10-15 пайыз төмен болады деп күтілуде. Қала әкімдігінің хабарлауынша жәрменкеге өңірдің 100-ге жуық фермер мен тауар өндірушісі қатысады. Олар 163 тонна ет, 980 тонна картоп, 250 тонна көкөніс, 48 тонна сүт, 500 000 тонна тауық жұмыртқасы, сондай-ақ балық өнімдерін әкеледі. Жәрменке сағат таңертеңгі 9-да ашылады. Global City-ге нөмірі 5 31 40 56 63 146 автобустармен және нөмірі 02-29 маршруттармен жетуге болады. Көлік иелеріне ыңғайлы болу үшін орталық аумағында тегін үлкен автотұрақта қарастырылған. Жалпы қаламызда тағы 2 ауыл береке жәрменкесі өтет деп жоспарланып отыр. Олар 28 қазан мен 4 қарашада болады. Қасиетті жұма күні келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты ақпаратпен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуыңызға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, амандықта жүздескенше.